Қазіргі таңда дала қырандары деген жобасында бас үлестіруші болып қызметте жұмыс істеймін. Және өзіңіз айтқан кезде ЦСКА деген әскери спортқа грек-рим күресінің команда басшысы болып тағайындалдым осы мамыр айынан бастап. Енді өзіңіз білесіз, біздің қазіргі таңдағы туризм және спорт министрінің Ербол Мырзабасынов деген кісі хабарласқан болатын. Осындай спортқа жақсы бүкіл спортсмендердің бәрін жатқа біледі екен ол кісі. Мен ол кісіні танымайды екенмін. Сол өзі ұсынып, бір 3-4 рет өзі Алматыға келіп, сөйтіп танысып, мен ол кісіні қатты танымайтын. Келіп, осындай жоба болатыр. Мен қазір спорт комитетке кеттім. Қазір осындай өзіңіз білесіз, қаңтар оқиғадан кейін жастармен тәрбие өткізу керек, жастармен қолға алу керек, салауатты өмір насихаттау керек деп әр мекеме айтады, бірақ ешкім ештеңе жоқ. Бәрі жақсы, әдемі сөйлейді, бірақ ешкім ештеңкесі жүрмейді. Соны қарадым, политический моменттерді қарадым, қалай ол ештеңе ондай жоқ. Ол жастар қоғамдық бірлестігі. Біз спортшы болғаннан кейін бізде енді кішкентай жастар таниды, енді айтырсыз. Балуандар таниды, сол жақта келіп, олар қатысып. Біріншіден бәрі ойлады, ол спорт организация деп. Сосын келесіде қазір есірткіге қарсы шыққаннан кейін ол есірткіге қарсы организация деп. Жоқ, ол кез келген жастардың басын біріктіру ғой. Біздің Қазақстанымызға өз үйінде ретінде қарау керек. Ол бір баланың үйі сияқты бүкіл жастар бір-бірімен араласу керек. Ол жақта өнер адамдары болсын, спорттағы адамдар болсын, кез келген маманда балалардың адамдарын басын қосу және бір тәртіптің арқасында осындай үлкен жетістікке жетесің ғой.